Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге өте оңай жасалатын, қолжетімді үйде бар заттардан осындай дәмді печенье жасаймыз. Осы рецептпен бөлісемін сіздермен. Бізде осылай мол болып шығады және бір дана жұмыртқадан жасаймыз. Балаларыңыз бірден тауысатын өте дәмді печенье болады. Видеоны соңына дейін қараймыз. Ыдысымызға бір дана жұмыртқамызды саламыз. Және 60 грамм қант қосамыз. Араластырамыз. Қантымыз толықтай араласқанша венчикпен осылай араластырамыз. Ал енді бір ас қасық бал қосамыз. Араластырамыз. Келесі 3 ас қасық сұйық май қосамыз. Біркелкі масса болғанша араластырамыз. Електен өткізілген ұнымызды қосамыз. Шай қасықпен разрыхитель қосамыз. Араластырамыз. Және лопаткамен осылай араластырамыз. Массамыз бірікті, ал енді қолымызбен илейміз. Бізде осындай тестамыз дайын болды. Ұнымызды сеуіп, қамырымызды жаямыз. Қатты жұқа емес және қалың емес етіп жаямыз. Үстінен осылай қантты себелейміз. Қатты баспай, оқтаумен бір жүргіземіз. Және осындай ленталарға қиямыз. Осы ленталарымызды 4 бұрышты етіп формаларға кесеміз. Противенге саламыз және қызып тұрған пеште 200 градуста пісіреміз. Пешті қарап отырамыз, өте тез пісіп қалады. Менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Басқа да пайдалы, оңай рецепттер бар менің арнамда. Противенге салып алған соң, үстінен шанышқымен осылай тесіп шығамыз.
үй жағдайында өте дәмді печенье шығады бізде. Жасап көріңіздер. Ал енді пешімізге жібереміз. Бізде печеньелеріміз пісіп шықты. Баршаңызға ас болсын. Каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз.